Ё-моё. А, тоқтағысам бар екен ғой. Жоқ, өзімде екен ғой. Ё-моё, в общем, бір реттілер жинап берейікші. Ёпты. Бүгін не істейді екенбіз? Қи. В общем, не істейді екенбіз бүгінгі видеода? Так, піскендерді жинап алсайық. Давайте, достар, арнада 202 подписчикке жеткізсек. Ё-моё, 2000 подписчикке жеткенде шетелдермен души ойлаймын ғой. Давайте, давайте, ана бірге лайк басып отырамыз. Егер тағы да яғни бір ойынды айтты ғой, сол ойынды түсіретін боламын. Егер бірінші болып Майнкрафт түсіре салайын, бірінші подписчигім жазып кетті, Майнкрафт, сол Майнкрафт түсіріп жатырық. Ема! Так, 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 ұйқыңды ашып керек. Ё-моё. Ойбай. Тоқта. Ұйқымды жуып алаймыз. Натури. Ема, YouTube хаус бани. Да, ну, гүл бану. Так. Мына деп түсіріп алса аламыз ба? Ё-моё. YouTube хаус бани. Ауыл қасында денеме айшуақ келеді ма не алдағы уақытта? Хей, бәріңізге сәлем достар, сіздермен короче бүгінгі видеода достар Нұрасыландасыздар. В общем, достар, бүгінгі видеода мен мына ауылға YouTube хаус сап кеткен кім екенін анықтай аламын ба? Сол видеоны түсіретін боламын. Ендеше достар, алдағы уақытта ана акула ойын түсіретін боламын. В общем, өте қызық деген атын ұмытып қалдым. Майнкрафт түсіріп алайын, и потом қайтадан түсіретін боламын. Давайте, достар, ана тіркеліп отырамыз. 2000 подписчик жетсек, 10 подписчик қалды. Ё-моё, достар, ол YouTube хаус сатып алу керек маған қазір, в общем. Ё-моё, тоқта, есікті аш. Менде қанша 4-ақ тиын бар екен. В общем, мына YouTube мынаны сатып жіберемін осы кузницаны. Барып YouTube хаус сатып алмаса. Так, сатыла ма екен ол? Қазір барып тез барып. Ё-моё. Так, ема, жаман қуанып тұрмын ғой. Давайте ана 2000 подписчикке түссек. Ема, ей, тоқта. Біреу шығып қалып, ал мылтықтың оғала шықпасын. Ема, ана мынандай YouTube хаус аңсау маған арман ғой алу деген. Ема. Мынаны қалай алсам болады? Тура Айшуақтан дереңкіндей ғой анау. Енді бля, егер осы YouTube хаус алатын жағдайда болсам, алдағы уақытта қызықты видеолар түсіретін боламын. Ема, мынаны қарасаңдар, достар, әдемі ғой. Ішін безендіру керек дегендей. Так, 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 давайте. Ана тіркеліп отырамыз, роднойлар. Өтініш, 10 подписчик қалды, 2000 подписчикке. Ей, тоқта. Ә, көршіден қарыз сұрай тұрмын. Көрші қарыз бар ма? Қарыз, қарыз, қарыз. Берем, қайтарып берем қайтадан. Мына үйді сат, сатам, и потом барып саған тегін берем. Қарыз берші, қарыз, қарыз, қарыз. Сатып аласың ба? Ой, кетші, өз ақшам болмай жатыр. Ё-моё. Айбай. Бля, брат, бере тұршы. Ой, бере алмаймын. Кетші бар. Мә, көреміз ғой, мен 2000 подписчикке жеткенде маған короче күміс кнопка ма сондай брат келу керек. Сол кезде мен сені естимін. Мен сенбеймін. Кетші бар. Ема. Ей, тоқта. YouTube хаус сыйлыққа. Ема. Достар. Тоқтаң деп мынаны қырып аламыз да. Осы жазып тастау керек ана жаққа. Достар, міне, пожалуйста, достар, 2000 подписчик болайықшы. 10 подписчик қана қалды. Кейін мына қызықты видеолар түсіретін боламын. В общем, алдағы уақытта осы YouTube хауста қызықты видеолар түсіретін боламын. Ема. 4-ақ тиыным бар еді. Сыйлыққа беріп кеткен Айшуақтың көрмесі, в общем. Ей, насабат етпе. Мына жаңа ютуберлерді шақыру керек, шақырамын, в общем. 2 бөлме, достар. Төбеден 3 бөлме, достар. 3 бөлме, 4 бөлме, 5, 6. В общем, достар, мен 6 ма 5 ютубермен бірге ютуб түсіруге тырысамын. В общем, біреу менің нем болса, біреу, в общем, екеуі не квадратқа беремін деп ойлап айтамын. Екеуі, в общем, жаңа ютуберлер шақырып көрген шығармын. Бірге ойнауға. Ема. Алшы, достар, осындай видео болды. Давайте ана бірге лайк басып, подписаться кнопкасын басуды ұмытпаймыз. Пока, чао.